Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін дәрісімізді жалғастырамыз. Яғни 7-ші дәріс ақпараттық үдеріс ұғымы мен құрылымы. Кейбір жағдайда осы ақпараттық үдеріс деп айтамыз, және кейде ақпараттық процесс. Сонымен жоспарымыз ақпараттық жүйенің түсінігі және жіктелуі, ақпараттық жүйенің құрамы мен құрылымы, ішкі жүйелерді қамтамасыз ету және ақпараттық процестер немесе үдерістер. Ақпараттық жүйе мақсатқа жету үшін ақпаратты сақтау, өңдеу және беру үшін қолданылатын құралдардың, әдістер мен персоналдың өзара байланысты жиынтығы. Ақпараттық жүйелер үлкен көлемді ақпаратты сақтап, іздеуге, өңдеуге және тасымалдауға арналған арнайы компьютерлік жүйе. Алдарыңызда ақпараттық жүйелер схемасы сызбасы берілген, яғни ақпараттық жүйеде отырғанымыз бұл техникалық база, яғни дербес компьютерлер, жұмыс станциялары, линиялар және жеке желілер. Сонымен қатар ақпараттық жүйе типтері бойынша бұл оқыту жүйелері, басқару жүйелері, іздеу жүйелері, сапыр деп айтамыз, және басқа да жүйелер. Автоматтандырылған бізде жобалау жүйелері. Бұл система автоматизированного проектирования деп айтады, яғни қысқаша сапыр деп. Экономикалық ақпараттық жүйе. Бұл экономикалық объектінің тікелей және кері ақпараттық байланысының ішкі және сыртқы ағымдарының ақпаратты өңдеу процесіне және басқарушылық шешімдерді әзірлеуге қатысатын әдістердің, құралдардың, мамандардың жиынтығы. Автоматтандырылған ақпараттық жүйе. Ақпаратты өңдеуге және басқарушылық шешімдерді қабылдауға арналған ақпараттың экономикалық, математикалық әдістер мен модельдердің, техникалық, бағдарламалық, технологиялық құралдар мен мамандардың жиынтығын білдіреді. Қазіргі таңда автоматтандырылған ақпараттық жүйе кең көлемде өндірісте де кәсіби салаларда таралды. Яғни бұл қазіргі таңда осы автоматтандырылған ақпараттық жүйе туралы түсініктеріңіз бар деп ойлаймын. Алдарыңызда осы автоматтандырылған құрылымдық жүйенің жіктелуі беріліп тұр. Яғни автоматтандырылған ақпараттық жүйе ол басқару объектінің жұмыс істеу саласына, өнеркәсіп, көлік, автомашина, яғни басқа да байланыс және тағы да басқа автоматтандырылған ақпараттық жүйені сипаттайды. Сонымен қатар басқару процесінің түрлерін, бір жерде техникалық және технологиялық бағыттар, мемлекеттік басқару жүйесінің деңгейі, бұнда енді сапалық және салааралық және аумақтық автоматтандырылған ақпараттық жүйелер. Ақпараттық жүйе бұл басқару жүйесінің барлық буындарына қажетті және дұрыс атқарады. Ақпараттың уақытылы түсуіне ықпал ететін басқару процесінің ақпараттық қамтамасыз етуді ұйымдастыру құралы. Ақпараттың жүйенің құрылымын айта кететін болсақ, бұл екі негізгі құрылымнан тұрады, яғни функционалдық жүйелер және ішкі жүйелер. Функционалдық жүйелер деп отырғанымыз бұл басқарылатын ресурстардың түрі бойынша және басқару функциялары бойынша, сонымен қатар жалпы автоматтандырылған жүйенің жұмыс істеу принципі бойынша және автоматтандырылған жүйенің ақпараттық бөлігі бойынша. Ақпараттық жүйе құрылымы ішкі жүйелердің жиынтығы ретінде қарастырылады, яғни ақпараттық жүйені қамтамасыз ететін сипаттамалар арқылы, яғни техникалық қамтамасыз ету, құқықты қамтамасыз ету, программалық, бір жерде аппараттық және ұйымдастырушылық сипат ретінде, яғни қамтамасыз ету ретінде сипатталады. Ақпараттық процестер, ақпараттық үрдістер немесе, ақпаратты іздеу, жинақтау, өңдеу, сақтау және тасымалдау әрекеттері. Ақпараттық процесс ақпаратпен жүргізілетін әрекеттер тізбегі, яғни деректер түрінде мәліметтер, идеялар, болжамдар, теориялар мен және тағы басқалары. Бұл әрекеттер белгілі бір нәтижелерге жету үшін жасалады. Ақпараттық процестердің негізгі нысаны және өнімі ақпарат болып табылады.
Ақпараттық процестер әрқашан белгілі бір жүйелерде жүреді. Мысалы, ол қоғамдық, әлеуметтік, техникалық, биологиялық және тағы басқалар. Ақпараттық процестер бұл ақпаратты түрлендіруге байланысты кез келген процестер. Ақпаратты жасау, немесе ақпаратты өңдеу, ақпаратты кодтау, ақпаратты тасымалдау, ақпаратты іздеу, ақпаратты сақтау. Міне осы негізгі ақпараттық процестердің бағыттары. Ақпараттық қызмет. Ақпараттық қызмет дегеніміз ақпаратты өңдеу және тасымалдау қызметі. Ақпаратты өңдеу шаралары бұл ақпаратты өңдеп тасымалдауға, яғни ақпаратты қызмет көрсетуге арналған техникалық құралдарды жасау және дайындау. Ақпараттық өнім, яғни өнімдер. Бұл рәсімделген пайдаланушының қажетіне сай товар түрінде құжатталып дайындалған ақпарат. Бағдарламалар, деректер қоры және басқа да сұранысқа ие нысандар ақпараттық өнім деп саналады. Ақпараттық технологиялар. Ақпараттық технологиялар деген нақты технологиялық және бағдарламалық құралдардың жиынтығы. Оның көмегімен біз өмірімізбен қызметтің барлық салаларында түрлі ақпараттарды өңдеу амалдарын орындай аламыз. Ақпараттық технологияны басқаша компьютерлік технология немесе қолданбалы информатика деп та атайды. Алдарыңызға енді осы дәрістер бойынша бекіту сұрақтары беріліп тұр. Яғни күнделікті өмірде адам әртүрлі үдерістерге тап болады, соны атап өтеміз. Ақпараттық процестер табиғатта, қоғам мен техникада да кездеседі. Қоғамдағы негізгі ақпараттық үдерістер олар қандай? Ақпараттық технологиялар өз дамуында бірнеше кезеңнен өткен, ол қандай дамулар? Осы сұрақтар бойынша форумда жазамыз. Түсінбеген сұрақтарыңыз бойынша немесе талқылауға түскісі келетін тақырыптарыңыз болса, онда форумда тақырыптарын ашып көрсетуге болады. Сонымен біздің бүгінгі дәрісіміз аяқталды.